саламатсыздар. Хабар 24 арнасында күн райы. Алдағы мете құбылыстар туралы сіздерге мен Әсел Палаева айтып беремін. Сондай-ақ сіздер біздің ғаламшарда қанша тұрғынның қар көрмегенін біле аласыздар. Қазір Қазақстанның солтүстігіне зер салайық. Жұмада аймақта аяз бен жел күшейіп, бұлттарды қуады, қар жаумайды. Көкшетауда күндіз -28. Мұнда қазір қар ұшқындап тұр, бірақ Қостанайда олай емес. Ал Петропавлда оқушылар үшін жақсы жаңалық, сабақтар болмауы мүмкін. Күндіз -32-ге жетеді. Солтүстік облыстардағы температура режимі климаттық нормасынан 10-15 градусқа төмен. Елдің батысында жел соғып, кей жерде бұлттардың бас қосуына кедергі жасайды. Ақтөбеде қар жаумайды, күндіз шамамен -19. Ал Орал мен Ақтауда ақылпа түседі. Жалпы бұл аймақта күн ашық әрі тынық болады, бірақ температура бағаны төмен. Республиканың оңтүстігінде елдегі ең күрделі мете жағдай орнап, аспанды қалың бұлт торлайды. Мұның зардабын Қызылорда облысы аса сезіне қоймайды. Ал жылыға үйренген Шымкент пен Таразда қалың қар жауып, бұрқасын соғып, айналаны көру қиынға соғады. Талдықорғанда қар түспегенімен түнде -8, күндіз -3 болады. Экстремалды спорт түрін жақсы көретіндер үшін таулы өңірде қар көшкіні жүруі мүмкін. Мемлекеттің шығысында да қыс қатулы. Мұнда солтүстіктен күшті жел тұрып, Сібір суығына жол ашады. Өскеменде қар жауады, күндіз -2 шамасында. Көңілдеріңіз түспесін, кез келген жағдайда жарқырап жүру өз қолыңызда. Семейдегі күн райы осыған ұқсас. Ал Павлодарда солтүстіктің суығы сезіледі, күндіз -19. Орталық Қазақстанды қалың бұлт торлайды. Теріскеден соққан жел аязды күшейтеді. Жезқазғанда күні бойы -15. Қарағандыда аздап жылы, күндіз -10, қалың қар түспек. Бұл саябақта серуендеуді немесе шаңғы тебуді күтіп жүргендер үшін зор қуаныш. Алматыға қыс мезгілі ақыры орнықты, арасында қар жауады. Солтүстіктен соққан желдің екпіні секундына 10 метрге жетеді, түнде 0-ге жуық, күндіз -3. Астанада еш өзгеріс жоқ, қар мен аяз. Солтүстік шығыстан жылдамдығы секундына 8 метрлік жел үрлейді. Ауа температурасы түнде -20, күндіз -21 градус. Негізі қарды көру бақыты барлық адамға бұйырмайды. Нағыз ақ ұлпаны жер бетіндегі халықтың жартысына жуығы мүлдем көрмеген. Бұл Хабар 24 арнасы. Күн райы шырайлы болсын.